Ақша мен мүлікті заңдастыру науқаны үстіміздегі жылдың 31-ші желтоқсанына дейін жалғасады. Бұның барлығы ел тұрғындарының жаппай декларация тапсыру науқанына дейін өз меншігін жария етуге үлгерулер үшін жасалуда. Сондай-ақ мамандар облыс орталығында ақпанның 25-ші күні науқан аясында арнайы ашық есік күнін өткізеді. Толығырақ келесі бейнематериалымызда. Петропавлда өз мүлкін жария еткен жандардың бірі Виктор Шаров. Шұжық өнімдерін шығарумен айналысатын жеке кәсіпкер жуырда қалада өз дүкенін ашпақшы. Саудасы заңды болу үшін бизнесмен мүлкін жария етіп, бүгін арнайы комиссияның шешімі бекітілген құжатты алуға келіпті. Построил магазин. Мен 4 жыл бұрын өз дүкенімді сала бастадым. Осы жылы құрылыс аяқталды. Сол себепті оны іске қосу үшін жария етуге құжаттарды берген болатынмын. Өтінішім 30 күннің ішінде қаралды. Енді міне комиссияның соңғы шешімі шықты. Менің мүлкім заңдастырылды. Жалпы мүлікті жария ету науқаны үстіміздегі жылдың 31-ші желтоқсанына дейін жалғасады. Осы уақыт аралығында қазақстандықтар шетелдегі жылжымайтын мүліктерін машина немесе ақшаларын заңдастырып үлгерулері қажет. Кейін 2017 жылы жалпыға бірдей декларациялау жүргізіледі. Сол уақытта өз мүлкін жария етпеген азаматтар жазаланады. 22 февраля 2016 года мүлікті жария ету науқаны басталғалы бері осы күнге дейін Петропавл қаласы бойынша жалпы сомасы 3 миллиард 714,1 миллион теңге болатын 475 өтініш келіп түсті. 282 өтініш бойынша жалпы сомасы 2 миллиард 693,7 миллион теңге болатын мүлік жария етілді. Қалғаны қарастырылу үстінде. Айта кету қажет, ақпанның 25-сі мүлікті жария ету бойынша мамандар 4 жерде, облыстық және қалалық әкімдікте, ұлттық банктің жергілікті филиалы мен мемлекеттік кірістер департаментінде ашық есік күнін өткізеді. Солтүстік қазақстандықтар өз сұрақтарымен сағат таңғы 9-дан кешкі 6-ға дейін келе алады. Риат Шони, Арман Жамангусов, муниципалдық телеарна.